Ана видеода көрдіңіздер ғой, бүйтіп тепкіленіп тұратын болса бар, мынау тура сол. Өзінше бір жұлдыз. Басты қасиеті, негізі ана ақ бәліштен қасиеті мына гемшір мен суфольктің не айырмашылығы бар дейді, гемшірдікі, мына көрдіңіздер ме, ана мұрыннан басталады кекіл. Суфольктікі мына құлақтың артынан басталады. Бізде енді екеуі бірдей болғаннан кейін кейбіреусінікі былай, кейбіреусінікі былай. Ең тағы да бір айырмашылығы ана суфольктің несі, сирақ ұзын болады. Денесінің ұзындығын көріп тұрсыздар өзіңіз. Ол гемшірға да суфольктқа да тән. Бұның тағы бір несі 50% кездеседі. Қойда неше қабырға аға? Айтыңыздаршы. 13 па? 13, е? 13 қабырға. Мыналарда 14-ші қабырға. 50% жағы бар. Соның арқасында былай қарасаң, кейбіреулер, неғып оның салмағы артық? Енді былай қарасаңыз, 4 аяқ, 2 адам сияқты, 2 аяқ, 2 қол деген сияқты. Сөйтсе, мыналардан бұлар 300 жыл бойы неткен ғой, шығарған, мыналарда 14-ші қабырға бар. 14, сонымен қоса жағы, енді 14 қабырға дегеніңіз ол 1 килограмм ет па? Ет қой, екі жағын қосқанда 1 килограмм ет. Сондықтан да бұл артығымен, салмағымен шығатыны сол. Одан кейін тағы бір қасиеті, енді мынау жемді жегенге құсамайды. Мен білмеймін не жасаған. Мынау окорок. Окорок. И басты мәселе енді коронавирус кезінде енді оны айтуға бола ма, болмай ма, құйрықтың мәселесі. Мынада құйрық жоқ. Енді осының қазір төлдерін көрсетеміз. Сонымен әлемдегі 600 түрлі қой болса, 600 түрлі қой бар екен, 600 порода. Соның ішіндегі 5-еуі әлемдік лидерлар. Жағы бүкіл әлемнің 75% импортын беріп жатыр да қойының, экспортын, то есть. Осының қозылары бүкіл әлем бойынша Австралия, Новая Зеландия, Америка, Қытайға дейін осы болып кеткен. Иә. Жүнінің бір қасиеті және ақ. Вот ақ жүнді, мынаның биыл міне құрып кетті дегенде қазір 350 теңгеден болып жатыр жүні. Бізге өте былайша айтқанда осындай гемшір, басқа ақ жүнді қойды бағып отырған қазақтың мәселесі сол ғой. Ең түсіп кеткенде біз биыл 350-ден беріп жатырмыз. Былтыр 1000-нан болды, алдыңғы жыл 1500-нан болды. Біз соған енді өзімше көпіршілік жасап ренжіп жүрміз, 3 килограмм, минимум 3 килограмм жүн шығады, 1000 теңгеңіз қалтаңызда. 200 теңге, 300 теңге 40 қанға бердіңіз, 700 теңге қалтаңда. Біз тек қана осы қойдың жүнімен ғана бүкіл қыстық азығымызды дайындаймыз. Бізге басқа шығын шықпайды. Тек қана жүні өзінің бүкіл қыстық азығын көтереді. Жемін, шөбін дайындайтын, соны ғана көтереді. Енді бұның барайықта несін көрек жағы? Жүнін кім қабылдайды? Қабылдайтын жерлері бар ма бұның? Бүгінгі күнде Шымкент пош. Бірақ биылғы жылда жағы арзан болып жатқан себебі Шымкент поштан Қытайлар келіп контракт жасамай жатыр екен. Дұрыс қой, жағдайға байланысты. Иә. Көктем, күз. Көктемде қырқалатты, содан бірақ рет. Енді өзің айт қозылар. Қозылар сен деді көсет. Бұлай қарай, ортаға шығып. Қазір бәрі жиналсын, сабыр етіңіз. Былтыр естеріңізде болса, бер жақындаңыздар. Соңғы құшақтап суретке де түсуге болады. Қозымен үлгермей қаласыз енді, олар уже жолға шығады. Былтыр бейсен Арыстан қоймай, тоже ютубта, неде фейсбукта бар, артымнан 1-2 күннен кейін келіп, осы көремде деп көріп, осы жақта біріншілердің бірі болып бастап, бізде осы жерде қазір 5 кооператив бар. Тек қана недегі бір кісі келмей қалды, аяқ асты бір жағдай болып, айтпесе отырардан. Қалған осы жерде 4 кооперативіміз бар, осы сіздердің Түркістан өңірінде асқан. Сол 4 кооперативтер жұмыс жасады. Енді соның ішінде ең бірінші болып бастаған бейсен болған. Бейсеннің бүгінгінде жағы сіздер көріңіздер. Гемшірдің қозысы қандай болады екен, түрі қандай болады екен, қазақиға қосқанда, құйрығы қандай болады екен, и в конце концов оның дәмі қандай болады екен. Соны көрсін деп бүгін әдейі сіздерге эксперимент ретінде шақырдық. Біз әдейі үлкен кіші алып кел деген жоқпыз. Екеуі тең болсын. Мен ешқашанда айтпаймын, қазақтың жағы еділбайы, қазақтың жергілікті қойы жаман деп. Қисары болсын, қалғаны болсын, бәрі жақсы. Бірақ бұның бір ұтатын моменттері бар, оны өздеріңіз көз жетесіздер. Тең деймін. Бірақ ұтып кететін мынада бір артықшылықтары бар, оған енді қазір өздеріңіз көздеріңіз жетер.
сойғаннан кейін, жегеннен кейін қазір басқа да бір көрсететін дүниелеріміз бар. Енді қазір Бейсен, өзіңіз айтып беріңіз, мынау қай шаруашылыққа бердіңіз, қай уақытта туған, сондай дүниелерін. Енді біз мысалы былтыр Арыс Қазына өндіріс кооперативі 3200 малды ұрықтадық, одан ұрықтандырдық. Біраз мал ИСЖ базадан дұрыс болмай есептен шығып қалды. Негізі бір 7-8 мың мал ұрықтауға түсу керек еді. Мен сол мынау таза қазақ қойға салған төлі, мынау енді апрельдің аяғына түскен төлдер бұл. Бұлар үлкендері бар еді, енді ол кісілер биыл қаржы жағдайына шөптің қымбаттығына байланысты біраз сатып жібергеннен кейін бұйырған алып келді. Мынау таза қазақы. Енді бұның егелері айтып отыр, мынаны сойып етін жеп көрдік, етінің тауарный вид көрмекке көрінісі өте жақсы дейді. Біріншіден тығыз, содан май еттің арасында жұқа қабатпен орналасқан. Мрамор болып па? Мраморный ет. Ол ет жағын қазір столға қойып айтайық, мынау түскенде, қазір мына сыртқы пішінінде. Сыртқы пішінінде мынау қарасаңыздар уже ағара бастаған, міне қызара бастаған. Бұның ақтары да бар. Келесі буын ағарады мүлде. Мен сіздерге айтарым, айналайын қазағым, жаңағы қандай қой ұстасаңыз да, еділбай болсын, еділбай, там ақсары бас па, қандай бас, тек қана қара емес, даже қисары болса да, қара емес, ағына қарай ұмтылыңыздар. Ақ болып түсті, қызыл болып түсті бізде алмас. Жоқ, мен айтайын дегенім, қызыл болып түседі, бірақ түбі ағарып кетеді. Жаңағы мынандай өзіміздің жергілікті жайдары дейсіздер ғой, жайдары бақсаңыздар да ағына қарай ұмтылыңыздар. Неге? Ақ жүнді кім алса да кез келген түске бояй алады. Тіпті үйде апайларымызға, жеңгелерімізге нәски тоқытып қойсаңыз да, оны бояуға болады. Одан кейін бұның ақ терісі Италияға да, Қытайға да бәріне де керек, оның бағасы басқа болады. Қараны басқа түске боялмайды. Қарадан тек қана қарағана дүние, ал ақсарыны кез келген түске боялып, сондықтан біз ана жақта өңдеушілерді ойлауымыз керек. Біздің қазақтың терісінің жағы өтпей жатқанына бір кінә жағана экономика министрлігінің бір қисық заңы, қисық заңы, жабылып қалған шетелге шағылса. Екінші, біздің өзіміздің өсіріп отырған малымыз. Қай малды өсірсеңіз де, соны ертең болашағын ойлау керек. Мынаның ақ жүннің, қара жүннің жарамай жатқан бір себебінің өзі солда. Ана жағы қошқа барып, егер менде, олар қазақи қара қойды алады. Қара қойдың жүнін алады, 50 теңгеге алады. Ал ақ болса 100 теңгеге алар еді. Қазір мен білетін анау Атырауда ұмыт қалдым, Каспий ламп деген, Каспий бірдеңе деген завод салған. Солар ана Башқұртстаннан осындай қазақи типтес емес, енді оларды басқа қалай дейді мынаны. Осындай грубошерстый, полугрубошерстый, полугрубошерстыйді ақ жүнін алып келіп өңдеп жатыр. Өйткені қазақтың даласында жоқ. Бәріміз қара қойға кетіп қалғанбыз. Сол енді жағы түсінен екінші типінен енді қазір жуандығын көріп тұрсыз. Енді қазір тірі салмақта кішкене айырма болуы мүмкін. Мынау қашан су ішті, мынау қашан су ішті. Мынау қанша су ішті, мынау қанша су ішті. Тірі салмақта айырмашылық болып қалады. Ондай салмақтан айырмашылық болмас үшін оның бірақ сою керек. Енді оның соятын ондай мүмкіншілік жоқ. Ең басты қасиеті, енді бүгінгі күнде пандемия кезінде құйрық дегеніміз жақсы алтынмен тең болып кетті. Бірақ міне екеуі қатар туғанда міне құйрықтарын қарасаңыздар, мынаны бесеке ұстап көрсетіңізші. Сабыр. Ана кішкентай ғана қалақ құйрық дейді, кішкентай ғана құйрық бар. Құйрық жақсы көретін. Қазақының сәл основаниясы бар енді. Мынау жайылымда жүрген ғой, Жайында жүрген. Жем жемеген, енесінен бөлінген ба? Бөлінген. Енесінен бөлініп қойған, сондықтан уже кішкене жағдай түсіп тұрған. Білесіздер ғой, бұлар 15-20 күн, бір ай бұларда стресс енесінен бөлгенден кейін. Жағдай қиын, уайымға түседі. Осы бір жерде тықыр болып тұр ғой. Биыл қуаңшылық. Енді біздің басты мақсат мынаны өлшейік. Енді примерно сирағының жуандығына қарап уже белгілеуге болады. Төсін бұрыңыздаршы. Кеудесі. Мынаның кеудесі қандай? Кім көмектесіп жібереді ана екіншісін бұрғанға? Малда кеуденің кеңділігі дұрыс болу керек. Мал таңдасаңыздар, қошқар таңдасаңыздар, неғұрлым кеңдеу болу керек. Мына сирақтың жуандығын көрдіңіздер ма? Алдыңғы сирақтың жуандығынан кейбір қасапшылар мына алдыңғы малды тушасын өлшемейді екен.
басымен алдыңғы сирағын ба өлшеп жіберсе бүкіл салмағы шығады екен. Иә. Сондықтан енді қазір жобалауға болады, ананың салмағы ауырлау болады ау Иә, дейді. дұрыс. Иә. Сираққа қарап қана. Енді давайте тірідей өлшеп көрейік. Жақсы ма? Әкеп салма көремін. Байла, аяғын байлсаңшы, аяғын байлсаңшы. Нұреке, Аяғын байлам, аяғын байлам. қазір пока байлағанша андағын тоқтатып қою керек, өйткені нетіп кетеді әке. Нұржан, Орын жетпей қалады. Стоп дегеннен. Иә,